Ол кезде мен ақырғы курс студентімін. Жүріп жүрген қызым 11-ші сынып бітіретін жыл еді. Қалада оқуда жүргенде ажар жынданып кетіпті деген суық хабарды ести сала, сол күні кешкілік ауылға аттанып кеттім. Бір жағынан сенбедім. Аяқ асты сап-сау қызға не болып қалуы мүмкін. Сол күні мен ауылға түнделетіп келдім. Ертесі сүйген қызым Ажарды көруге асықтым. Ажар өте сұлу, ата-анасының жалғыз ерке қыздар еді. Мен Ажардың үйіне келгенде, анасы мені көріп жылап жіберді. Ақмарал тәте, Ажар қайда? Оған не болды? Деп мән жайды сұрадым. Ажар бір айдың көлемінде өзгеріп кеткенін, сандырақтап бір нәрселерді айтып күлетінін, өзінен өзі біреумен сөйлесіп отыратынын айтты. Түннің кезінде далаға жалаң аяқ шығып кетіп, қоқыстардың жанында немесе сынған ескі үйлерде жүретінін баяндады. Мен Ажардың анасынан рұқсат сұрап Ажардың бөлмесіне кірдім. Бөлмеге кірсем, Ажар екі қолымен тізесін құшақтап, қабырғаға қарап теңселіп отыр екен. Ажар, деп жаймен есімін атап едім. Ол солғын үңірейген көзімен маған шошына қарап, кет, неге келдің? Қазір күйеуім келеді, кет, деп мені қуа бастады. Әп-әдемі сұлу жүзі солып, өңі қашып бозарып кетіпті. Ажар, бұл мен ғой, Сұңғат, деп едім. Ол кішкене ойланып маған қарап қалды да, орнынан атып түрегеліп терезеден сыртқа көз салып жалтақтап қарап, кет, қазір күйеуім келеді. Қазір екеуімізді көрсе, ол мені оңдырмайды, деп екі бетін алақанымен басып, еңкілдеп жылай жөнелді. Жүзінде бір қатты үрейдің нышаны бар. Мен не оны жұбатарымды, не кетіп қаларымды білмей, аңтарылып тұрып қалдым. Шынымен, сүйген қызымның есінен алжысқанына көзім жетті. Бірақ жүрегім сыздап, сүйген қызымды қимадым. Оның қазіргі бұл жағдайы менің жаныма қатты батты. Жылаған қызының даусын естіген Ажардың анасы мені бөлмеден шығуымды өтінді. Кетуге Ажарды қимай тұрмын. Бірақ Ажардың тынышталуы үшін бөлмеден шығуға тура келді. Ертесі қалаға оқуыма қайта аттануым керек болды. Ата-анасы Ажарды ауруханаға жатқызды. Дәрігерлер Ажардың есі ауысқан, жынданған деген диагноздан басқа ештеңе қоя алмады. Дәрігерлер қолдарынан ештеңе келмейтіндерін айтып шығарып салды. Еш амалдары қалмаған ата-анасы Ажарды бақсы балгерге, тіпті көріппелге қаратуға бел буды. Бірі Ажар қатты қорыққаннан ішіне жын кірген десе, енді бірі қара сиқыр жасалған, дұғаланған десті. Ажарға ешкім көмектесе алмады. Ешқандай ем қонбады. Бір күні Ажар ұшты күйлі жоғалып кетті. Бүкіл ауыл болып іздестіру шарасында Ажарды биік таудың жартасынан құлап өлген мәйітін тауып алды. Ата-анасы зар илеп, жалғыз қыздарын жер қойнауына тапсырды. Мен көпке дейін өз-өзіме келе алмай жүрдім. Ажарға кімнің қара сиқыр жасауы мүмкін? Қаршадай қыз кімнің жолын қиып кетті? Ол жағы беймәлім жұмбақ болып қала берді.